Барлығына сәлем достар, сен бірге мен Нұрлан қалам. Иә достар, бүгін Алан Бекердің арнасында жаңа видео шықты. Өздеріңізде түсініп отқан шығарсыздар, аниматор VC Animation'ның 12-ші бөлімі шықты. Бүгін біз соған реакция түсіретін боламыз. Достар, алдыңғы серияда егерде естерінде болса, мен реакция түсіргенде мен кішкене түсінбей қалдым соңғы жақтарын. Мынау жолы мен барлығын түсіндім, бүкіл сериясын қайтадан көріп шықтым. Енді мен за сюжет шарю, бұл анимацияның. В общем, мында Victim деген персонаж бар, ең бірінші алғашқы шыққан. Одан кейін избранный бар, одан кейінгісі Dark Lord бар, қызыл который, білесіздер ме, злодей. Сол екеуі, избранный екеуі, в общем, барлық әлемді бұзат, қиратат. В общем, біз дейтін Victimді ойлап жүрдік қой, злодей деп. Оказывается, ол дейтін жақсы персонаж екен. Алдыңғы серияда соны барлығын көрсетті уже, кім персонаж екен. В общем, түсіндік енді. Маған енді қызық болып тұр бұның барлығы қалай бітетіні. Бұл Санта-Барбара болып кетті, бұл отдельный мультивселенный болып отыр ғой достар, Marvel сияқты бұл анимациялар. В общем, давайте сіздер көп сөйлеп кеттім. Мен айтпақшы сіздер Атыраудамын қазір, так что качество осындай әзірше. Енді бұйырса Алматыға оралғанда качество баяқша болады, бірақ әзірше осындай. В общем, лайк басыңыздар, ардынан жазылыңдар, азман болсаңыздар, Алан Бекердің арнасын жазылыңдар, сілтемесі описаниеда болады. Біз достар реакциямызға кеттік. Маған кәдімгідей қызықты болып тұр. Так, кеттік ал. Хакер деп аталады серияның аты. Опа, банағы Victimның достары. Избранный алдыңғы сериядағы сарынақ келіп. Сарын айтпақшы. Барлығын ұстап алып еді ғой достар, бүкіл түрлі түсті стикмандардың барлығын ұстап алды ғой. Енді не болады екен? Біздің екінші избранный достар, осы оранжевый дейтін. Бұда тоже күштері көп бұнында. Сары. Не көргенін қарап отыр да, миынан. Алан Бекердің мышкысы ғану. Так. Victim, егерде мен... Victim, Алан Бекерді барынша не істегісі келіп жүр ғой. Кек алғысы келіп жүр ғой содан. Өткен кезінде бірінші серияда оған не істеді ғой. Мазасын алды ғой. Бірде скачивать етіп отыр ма? Бұда күш бар ғой. Давай, сындыр. Қирата ма? Жоқ. Сындыр алмай отыр. Почему-то. Қызыл есіне түсті. Сары, жасыл, көк. Медитация. Медитация. Енді. Бұлар жақсы персонаждар, достар, мына очки кигендер. Бұлар жаман емес негізі, по идее. Жаман бұл жерде, білмеймін, кім екен даже. Жалпы избранный мен Dark Lord жаман. Жоқ. Бірақ Dark Lord өліп қалды ма? Не болды соңында? Тұтсады оны. Бірақ мен ойымша өлмеген сияқты ол. Опа, камера, көрдіңдер ме? Міне Victim дейтін осы достар. Бұл ең алғашқы стикман. Алан Бекердің жасаған ең алғашқы стикманы. Бұл кек алғысы келіп жүр Алан Бекерден. Кімнен? Әйелін өлтіріп тастады ғой, кстати, избранный. Естерінде бар ма? Избранный дейтін оғына. Қолында от шығаратын сол стикман. В общем, сіздер түсіндірмей қойын сіздерге барлығын қайталып. Давайте сюжетті көрейік. Бұларды ұстамады ма не? Тынышталындар. Қазір ұсталуат, спальт етіп сіздер. Осылардың несі қызық маған, модельдері қарандаш, әртүрлі стильде. Төбелескендерді ұғар осылардың, қандай. Өздерінің стильдерінде төбелеседі ғой. Стоп басып қойған ғой аған. Ғанағы иғы. Олар Алан Бекерді барынша ұстап алғысы келіп жүрді.
курсорға шығайын деп тұр ғой. Базар жоқ осының нелері. Бүкіл инструменттерді қолдана алады. Стоп, пауза. Непрозрачность бәрін қолданады ғой. Портал ашып отыр. Портал ашып отыр ма? Тоқта. Налар шығады. Налар құтқарады шығар енді. Парольдер. На удачу көріп отыр ма? Қандай пароль барып қат деп. Мәка төбелеседі қазір қарандар. Ема қанша стикмандарым да. Стоп. Төбелестер басталады қазір. Наған кім сөткен? Мәк, үшеуі де төбелесіп шыға ма? Нұғым? Камерада. Алым Бекер. Өзі создатель порталдан күтіп отыр хабарды. Help. Көмектес. Оп. Мана пиксельный стикман. Оп. Ма. Мана пиксельный мықты екен. Бірақ кішкентай бойы. Мәссаған. Еба. Чё за имба? Хорош. Билет. Әдемі. Андай. Неден жасалған некен? Стикман андай. Қалай? Пюродан ба қалай? Пюро емес. Палитрадан жасалған ба? Ема. Оны тазалап тұсау керек қой. Ойбай. Қойма не анау? Қойдың естегіп бітті ма? Давай. Гол дейсің. Қойды босатып жүрді. Төбелес қызық болу керек. Мына стикман угарный осы. Ема, знактарды ұрып атыр. Знактармен. Значоктарды. Өзі де бір знак қой негізі. Ема, әдемі жасаған анимацияны. Ема! Бонустар жоқ, оны басқа знактарды қолдана алады да. Ема! Елдің знагын шығар. Вау! Жоқ, анимация. Базар өнер жасаған ғой мына жерде. Креативный жасаған да. Ема. Help. Ешетке Алан Бекер. Окей дейді. Так. Do you want to allow? Курсор шығып атыр. Help дейтін, өтірік help қой да?
Ебаны, осы виктим ғой. Rename Sable, атын өзгерту. Хакерға ауыстыр дейді. Тоқта, хакерға ауыстыра ма не? Что-то подозрение ұстап отыр Аламбекер. Ма, құңма хакерға ауыстырма ғой. Болды. Атына байланысты ғой. Ма. Базар жоқ. Бұда енді супер сила бар. На, Аламбекер, на. Кек алатын уақыт келді. Ұқыт Аламбекер, неге хакер өртсін? Rename. Избранный алып тастайын деп жатыр. No one. Бо. Болды, бүкіл күшінен айырылып қалды. Ма. Ебаны, бүкіл күшті алып кетті өзіне. Так, не сөйткен. Командный программа I'm coming home. Did you miss me? Мен үйге келе жатырмын, сағындың ба мені дейді. Все, Аламбекер капец компьютеріне. Қазір рабочий столға келем, а? На, бұрынғы компьютер қылдырам, а? Ма, Windows XP қылдыр жерді қайтан. Болды, Аламбекер, ты капец тупанул. Бірақ оны да түсінуге болады, на кімді де. Оны не істеп жіберді ғой, полностью. Қинады ғой кезінде. Ма. Хитр жасады негізі бана. Көрмей қалды просто кімді, хакерді, виктимді. Уже бұда триггер. Курсорға. Курсормен қалай төлесейін тұр. Базар жоқ. Лассо. Жесткий экшен болып отыр, ё-моё. Базар жоқ. Курсорды қалай сындырайын деп тұр. На. Болды, курсором нету. Шын өмірге шығып кете аламын олар, негізі стекмандар. Ойлап қарашы, компьютерінде осындай фигнялар болып жатса да. Компьютердің ішінде бөлек әлем болып жатыр ғой. Это новая мышка ма? Енді монитор сындыра ала ма екен?
О, компьютердің ішіне тек существо айтталады. Ема, файлдар, вирустар качайтып отыр. Компьютердің мынын шығарды ғой, мынын. Ема, фотоларын удалитетіп отыр, бәрін удалитетіп отыр. Қиратып отыр. Өшіріп тастады компьютерді. Енді о, оранжевый. Камера. А, красный ма? Dark Lord, айттым ғой. Қызыл стикман достар ана, который вирус шығаратын. Тоже өлмей қалып бәсе. Мен қайтан жасап берді оны. Екеу бірге қосылады ма не? Екеу бірге қосылады ма не? Еба. Еба, бұда мутация болған ба бұда? А, осы емес пе оны әйелін өлтірген, кстати? А, точно, осы емес, то есть, қайда, қуам, избранный өлтірген, но дым істеген жоқ оған. Ема, екеу қосылды, короче. Ё-моё. Не айтсам болады енді, серия просто пушка. Короче, Dark Lord пен Victim екеу қосылды. Ну, қазір Victim емес, енді қазір хакер болып кетті ол. В общем, екеу енді барынша Алан Бекерге қарсы болады шығар, енді келесі серияларда. Білмеймін, қалай шығып кетеді, компьютерден шыға алмайды олар, компьютерден. Қалай Алан Бекерге олар кек алады Алан Бекерден, білмеймін. Бірақ анан күші арқылы, бәлкім кімнің күші арқылы, Dark Lord'на күші арқылы, бәлкім Алан Бекермен бірден етеді. Одан кек алады шығар, білмеймін, енді қалай алады бірақ одан. Так, избранный бар, енді ол избранный емес ол. Она, короче, символдан атын өзгертіп тастады. No one деп қойды, енді ол получается өз күші жоқ, ода ешқандай күші жоқ. Все. А неге вот бана, кстати, хакер Dark Lordқа қарсы болған жоқ, өйткені по идее сол ғой өлтіріп тастаған бүкіл достарын. Точнее, Dark Lord пен избранный екеуі бірге қосылып, бүкіл плейграундтың бәрін қиратып тастады ғой. Ана, естеріңізде бар ма? Бүкіл әлем бар емес, стикмандардың әлемдерін бәрін қиратқан сол екеуі. Бірақ хакердің көзінше тек қана вот бана избранный тек шықты. Именно сол өлтірді да елін. Яқсы, білмеймін, достар түсініп жатырсыздар ма сюжетін? Мен бәрін түсініп жатырмын. Мен вот почти бәрін түсініп жатырмын, бәрін біліп жатырмын. Маған қызық болып жатыр. Келесі сериясын күтеміз енді достар. Тағы жарты жыл күтетін шығармыз енді. Әзірше осы, лайк басамыз достар. Алан Бекердің арнасына жазылыңдар, бұл керемет анимация. Мен де арнама жазылыңдар достар. Егер де реакция күтетін болсаңыздар, мен барлық сериясына реакция түсіремін осы анимацияны. Маған өте ұнайды осы анимациялар. Ал ендеше осы күтеміз келесі сериясын. Маған қызық болып тұр. Қалай Dark Lord пен хакер қосылғанда не болатынын келесі серияда көретін боламыз. Давай достар, сау болыңыздар.